Жетісу облысында қар көшкіні жүріп, бір адам қалын қар астында қалып қойды. Бірақ алаңдауға негіз жоқ, дейді құтқарушылар. Себебі бұл аймақта қар көшкіні бола қалған жағдайдағы құзырлы мекемелердің бірлескен оқу жаттығуының шартты сценарий. Ал жалпы өңірде 60-тан астам қар көшуі мүмкін учаске және дәл осы мөлшерде сел жүру қаупі бар аумақ бар. Жетісу жерінде биылғы қыс мезгілі қалай өтіп жатыр және алдағы уақыттағы болжамғандай сюжеттен көріңіздер. 36-806, 37-998, 714-02. Бұл сандарды біз түсінбегенмен метеорологтар жақсы білет. Халықаралық талаптарға сай мәлімет берудің шартты кодтары. Жетісу облысында 12 метеорологиялық станция болса, ондағы мамандар әр 3 сағат сайын күн райы туралы мәліметтерді осылай цифрлармен хабарлап отырады. Ал синоптиктер барлық ақпаратты топтастырып, ортақ болжам жасайды. Биылғы жыл 2002 жылдың аналогы. Қыс жылы болады, жауын шашын нормада болады. Арасында осындай 2-3-5 күнге дейін ауа температурасы 30-35 градусқа дейін төмендейді. Қалған күндері норма шамасында болады. Біздің Талдықорғанда кеше 11 сантиметр болды. А міне Қоғалыда 55 сантиметр, Лепсіде 59 сантиметр кеше жоғарылады қардың несін. Бүгін қалындығы бүгін енді тағы да қар жауды. Мұнан бөлек облыс аумағында 7 автоматтандырылған метеорологиялық станса бар. Ол жердегі мәліметте ортақ базаға түсіп отырады. Ауа температурасы, ылғалдығы, қар қалындығы және басқа да күн райына байланысты белгілерді жаңартып отырады. Ал бұл құтқарушылардың қарасында қалған адамды іздеу сәті. Қыс мезгілінде мұндай оқу жаттығулар 7-8 рет ұйымдастырылады. Биыл елді мекендер аумағында қар көшкіні жүрген жоқ. Десе де төтенше жағдайға дайын болу құзырлы органдардың басты міндеті. Биылғы қар жамылғысының қалыңдығы былтырғы жылмен салыстырғанда 50-60 пайызға төмен. Сонымен қатар жердің тоңының қатуы да төмен болып тұр. Бірақ та қауіп сақталады. Жауын шашын мөлшері көп түскен жағдайда қар көшкіні қаупі және су тасқыны қаупі учаскелерде жағдай күрделенуі мүмкін. Сол себептен төтенше жағдайлар департаментінің ұйымдастыруымен жаңағы күштер мен құралдар әзірлікке келтірілді. Әрдайым Қазгидрометтен түскен дауыл ескертулер 112 хабарламары арқылы халықтың назарына жеткізіліп отырады. Жалпы Жетісу тауларында 416 мореналдық көл су тасқыны қаупі басым, 15 өзен тіркелген. Мамандар барлық нысандарды бақылауда ұстап отыр. Елдана Серікбайқызы, Самат Оразалинов, Жетісу телеарнасы.